Медеу Сәрсекенің Қаныш Имантайұлы Сәтбаев жайлы көркем шығарма жазбасы мені ерекше толғандырды. Медеу Сәрсекенің мұндай еңбегіне үлкен алғыс. Мен үшін бұл шығарма ең ерекше. Көп еңбек еткен адамның еңбегі өзіне де, өзгеге де пайдалы. Бұл менің шығармадан алған басты ерекше көзқарас, білімім. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев өмірінің көп бөлігін, еңбектерін еліне арнады. Мен бұл шығармадан көптеген қызықты мәліметтер мен деректер алдым. Ал соңғы «Парыз» атты бөлімі мен үшін өте аянышты көрінді. Бұл шығарма Медеу Сәрсекенің 40 жылдан астам еңбегі, сол себепті шығарма сондай көркем жазылған. Назарларыңызға рахмет.